Тарихи женгіз иесі елге оралды. Түнде спорт жанкерлері Елорда уежайынан Уимблдон халқаралық турнирінің женгізі Елена Рибакинаны құрметпен күтіп алды. Қазақстанның нөмірі бірінші ракеткасы өзіне қолдау білдірген барша жанкерлерге алғыс білдірді. Екі тәулік бойы көз ілмедім деген спортшы бақ өкілдерінің сұрақтарына бүгін өтетін баспасөз мәслихатында жауап беретінін айтты. Айта кетейік, Елена Рибакина еліміздің намысын қорғап, үлкен дулыға санатындағы турнирінде жеңіске жеткен бірінші теннисші. Ол турнирдің финалында әлемнің екінші ракеткасы тунистік теннисші Онс Шаберді ұтқан болатын.